шуағымен шомылдырып алапты, мінеки тағы бір бейбітшілік таң атты. Құрметті көрермендер, қайырлы таң, сіздермен бірге ТДК 42 телеарнасында «Арайлы таң» бағдарламасы. С добрым утром, уважаемые телезрители! Это программа «Арайлы таң». Рады приветствовать вас у экранов ваших телевизоров. С новым днем вас! Пусть он принесет вам удачи и вдохновение. Совсем скоро наш город Уральск отметит свой очередной день рождения. Как правило, в этот день пройдет очень много праздничных мероприятий, включая парады и, конечно же, концерты с участием на звезд казахстанской эстрады. Я расменте осы апта біздің қала тұрғындары үшін ерекше болмақ. Оған себеп біздің қаламыздың төл мерекесі. Осыған орай бізді тамашалап отырған барша қала тұрғындарын қаламыздың туған күнімен құттықтаймыз. Ажай ғатырабындағы ажарлы, хам базарлы шахар Оралдың тұрғындары қала күні мерекесін тойлауды бастап кетті. Еліміздің батыс қақпасы саналатын Европа мен Азия құрылғын қақ бөлген аумақта орын тепкен көне Орал жыл сайын жаңарып, жасарып келеді. Тарихы сонау Алтын Орда кезеңінен бастау алатын шахар бүгінде талай тұрғынның құтты қонысы. Соңғы 10 жылдықта қала аумағы бірнеше есе ұлғайып, сәулеті келісті ғимараттар бой көтерді. Жаңа алаңдар мен мәдениет ошақтары, спорт кешендері салынды. Өзге де жетістіктер жеткілікті. Археолог ғалымдар көне шаһардың түп тарихын сонау Алтын Орда кезеңімен байланыстыратыны рас. Ғалымдардың пайымдауынша, шаһар тарихы бастау алатын жер болашақта аспан асты мұражайына айналуы тиіс. Ал қала күніне арналған мерекелік шаралар шымылдығы бүгін кешке өз бастауын алмақшы. Жайық өзенінің жағасында ақшаңқан киіз үйлер тігіліп, өнердегі өнер ұжымдары ән мен жырдан шашу шашып, ақжайық аспанын күй күмбірі кернеп, дәстүрлі әншілер шырқаған әсем әндер тыңдарманның құлақ құрышын қандырары хақ. Поздравляю всех жителей города Ураль с днем. Барлық Орал қаласының тұрғындарын қала күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге бақыт пен қуаныш тілеймін. Қаламыз күннен күнге кеңейе берсін. Сан түрлі ұлт пен ұлыстың ортақ мекені, құтты қонысына айналған көне де жас Орал шаһары өзінің туған күнін биыл да дәстүр бойынша атап өтпекші. Ал біздің арна ұжымы сәулеті мен дәулеті келіскен қаламыздың туған күнімен шын жүректен құттықтай отыра, ата әлемге мәшһүр болар ертегі қалашығына айналған бақытты тұрғындардың мекені болсын деген шынайы лебізін білдіреді. Вот и наступили первые холода, и люди сразу же заторопились за покупками, скупать теплые вещи. Но многие хотят, чтобы было не просто тепло, но еще и выглядеть модно. Я расыменде күз мезгілі де келіп жетті. Осыған орай қала тұрғындары тоңғандарын сезгендіктен дүкен сөрелеріне жемпір іздеп алып ұшуда. Ендеше, құрметті көрермендер, жемпірді сатып алмас бұрын оның сапасына мән берген жөн, солай емес пе? Ал жемпірді қалай таңдаған дұрыс? Біздің келесі айдарымыз осы туралы мақ, бізден алыстамаңыздар. Доброе утро, друзья! Наступили первые холода, и пора бы модницам обзавестись свитерами и кофтами. А вот какими? Об этом мы сегодня и поговорим. Свитер модный и теплый. Этот необходимый в осенне-зимний период предмет одежды должен обязательно появиться в вашем гардеробе. Дизайнеры рекомендуют приобрести сразу несколько вещей, естественно, разной расцветки и фактуры. Глядишь, и зима пройдет быстро и весело. Свитер крупной вязки – настоящий хит сезона. Рисунок на нем должен быть выполнен в технике ручной вязки или имитировать ее. Если вы хотите быть в тренде, то его стоит обязательно приобрести. И неважно, купите ли вы его в магазине или попросите маму связать. Хендмейд приветствуется вдвойне. В холодное время года горло надо беречь. Для этих целей вы можете по привычке использовать шарф. Высокое горло свитера водолазки может стать прекрасной альтернативой этому аксессуару. С одной стороны, это красиво, так как позволяет подчеркнуть длину шеи. И с другой стороны, практично, ведь объемный воротник служит прекрасной защитой от холода, да и потерять его сложнее, в отличие от шарфа или палантина. Вам хочется выглядеть на все 100, даже в холодную погоду? Тогда такое платье-свитер вам просто необходимо приобрести. В нем вы можете смело отправиться не только на учебу и работу, но и в кафе, и даже на свидание. Стоит дополнить его аксессуарами – клатч, тонкий пояс золотого или серебряного цвета. В этом сезоне дизайнеры сделали акцент на теплых оттенках, оттенив яркую и взбудораживающую летнюю палитру. Пудра, сливки, карамель, шоколад, кофе, кобальт, сирень. Возможно, вы остановитесь на нейтральных тонах – бежевый, черный и белый.
Выглядеть необычно и ярко вам помогут свитера с принтом. Ромбы, клетка, абстракция, флористика и прочие рисунки, которые можно нанести на трикотаж. Все это сегодня очень популярно и позволяет сделать повседневную одежду интересной и нескучной. Құрметті көрермендер, біздің келесі айдарымыз әттәмді әрі тез дайындалатын тағамдардың мәзірі гурмани айдары. Знаешь, Лобосын, как не посмотрю следующую рубрику «Нашу гурмания», сразу возникает такое желание что-то приготовить самому, принести и дать попробовать всей съемочной группе, скажем так, чтобы оценили. Бұл деген керемет жаңалық болды тұр. Ендеше, Алексейнен бір дәмді тағамын күтеміз. Және де, құрметті көрермендер, егер де сіз де дәмді әрі тез дайындалатын тағамдардың мәзірін іздеп жүрсеңіз, біздің келесі айдарымыздан көз жас қалмаңыздар. Достар, біз бүгін сүзбелі кәмпит тәттісін жасайтын боламыз. Ол үшін бізге кез келген 150 граммдық вафли қажет. Вафлиді блендерге салып, езіп аламыз. Үстіне 200 грамм сүзбені салып, барлығын бірге айналдырамыз. Дайын болған тағамды бөлек ыдысқа салып, көріп отырғандарыңыздай, кәмпитіміздің пішінін келтіреміз. Кейін шоколадты үккіштен өткіземіз де, тағамымыздың сыртын үгілген шоколадқа былғаймыз. Дайын болған кәмпиттерімізді мұздатқышқа 1 сағатқа салып қоямыз. Мұздатқыштағы кәмпитіміз қаттырақ болады дедім. Тағамымыз дайын болды. Сіздер де жасап көріңіздер, құрметті қыз-келіншектер. Сегодня звезды будут благосклонны к романтикам и мечтателям, поэтому можно не ограничивать себя в фантазиях, но при этом астрологи советуют отдыхать. Құрметті көрермендер, келесі тамашалайтындарыңыз жұлдыз жорамал айдары. Және де бүгінгі күнге жұлдыз жорамал былай болмақ. Құрметті көрермендер, өздеріңіздің денсаулықтарыңызға аса мән беріп жүріңіздер. Өйткені денсаулық ол бірінші байлық. Овен. Благодаря вашей находчивости и упорству с мертвой точки сдвинется что-то важное для вас. Сегодня вы будете особенно остроумны и оригинальны, но знайте меру. Сегодня полезно общение с молодежью и детьми. Телец. Общение с малознакомыми людьми и даже друзьями в этот день может быть разрушительным и обедняющим ваши силы. Может просматриваться излишняя эмоциональность. Близнецы. Пришло время действовать. Сегодня отличный день для осуществления любых замыслов, требующих решительности, сообразительности и энергичности. Все то, за что вы давно не решались взяться, лучше осуществить именно сейчас. Рак. Не спешите судить окружающих, хотя сегодня у вас может возникнуть такое желание. День склоняет вас к требовательности, но не перегибайте палку. Это чревато конфликтами и спорами. Уязвима нервная система. Вам нужно как следует передохнуть. Лев. Будьте осторожнее с чувствами окружающих. Сегодняшний день чреват обидами. В продвижении к своей цели не забывайте об отдыхе и чувстве меры. Возможно, помощь со стороны родственников. Дева. Великолепный день для получения прибыли, знакомства с влиятельными людьми, которые могут пригодиться в дальнейшем. Возможно, и романтическое знакомство, которое может перерасти в брак. Весы. День будет складываться как нельзя лучше. Возможен доход, удачные денежные вложения. Не стоит нервничать, говорить лишнего или язвить, чтобы не испортить все. Возможно, травму рук из-за неосторожности. Скорпион. Будьте внимательны к еде. Возможно, отравление или инфицирование некачественными продуктами. Не доверяйте женщинам. Сегодня кто-то из них вам может навредить. Не верьте слухам. Стрелец. Если вы захотите проявить себя, то делайте это не слишком экстравагантно. Выдвигая новые идеи, не ссорьтесь с коллегами и теми, от кого зависит ваше благополучие. Будьте осторожны, возможны травмы. Козерог. Желание спорить и делать все по-своему может закончиться печально. Сбавьте обороты. Не горячитесь и не злитесь, тем более дома. Проявляйте мудрость и сдержанность и не садитесь за руль. Водолей. Сегодня ваша общительность не пойдет вам на пользу. Ваши слова будут извращены и использованы против вас. В делах можете рассчитывать на помощь женщин и на небольшой доход. Рыбы. Сегодня благоприятный день для общения и укрепления отношений с коллегами. Не спорьте с начальством и чиновниками. Косметические мероприятия стоит отложить. Будьте аккуратны с деньгами.
Облсон, ты, наверное, замечала, что в последнее время на дорогах нашего города появилось очень много женщин за рулем. Я раз менде дәл солай, және де бұл бір жағынан қуантарлық жағдай. Ал осыған керағар пікір, ер адамдарының пікірінше, біз әйел заты олардың көптеген жұмыстарын өзіміздің мойнымызға алып алған екеміз. Ал бізді тамашалап отырған қыз-келіншектердің ойы қалай екен? Құрметті арулар, сіздің ойыңызша көлік жүргізген әйел затына жатқылық па? Сегодня наличием автомобиля никого не удивишь. Пробки стали неотъемлемой частью наших будней, и все чаще за руль садятся и женщины. С каждым годом представительниц прекрасного пола становится больше, но не все относятся к таким водителям радушно. Это не секрет то, что водителей девушек как-то ущемляют на дороге. В плане того, что можно девушку подрезать, она все равно она будет ехать медленно, она не обратит на это внимания, то, что она едет там посередине. Хотя очень много девушек, знаю то, что и я в том числе, ездю по правилам, стараюсь, как говорится, не подрезать никого, не обгонять в неположенных местах. Мужчины у нас чаще всего сами провоцируют на то, чтобы девушка там делала какие-то вещи на дороге, которые не положено. Они сами на это провоцируют. Очень много невнимательных водителей и среди мужчин тоже. Был такой случай, что у кого-то, получается, прокололи колесо. Я подъехала, спросила, что случилось, не нужна ли помощь. У них не оказалось домкрата. Я их выручила, у меня был домкрат и баллонник. Просто из-за того, что это водительская солидарность. И в следующий раз так кто-нибудь поможет мне. И очень мужчины еще удивляются, особенно водители фур, когда они пытаются вывернуть с поворота, а я их пропускаю. Женщины более аккуратны за рулем, им не свойственно торопиться, и они более ответственно относятся к правилам дорожного движения. Помните, не важно, кто за рулем. Главное, чтобы это был человек, ценящий и уважающий другого, такого же водителя на просторах бесконечных дорог. Берегите себя, дорогие телезрители, и будьте здоровы! Құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямыздың қонақтары ол Жандос Сұңғатов Әміржанұлы және Гүлзинат Ибрагимқызы. Бұл кісілер Жас Отан Жастар Қанаты Батыс Қазақстан облысы филиалының менеджері және де Жастар Отанға лагерінің ұйымдастырушысы Жандос Мырза және де сол лагерге қатысушы Гүлзинат ханым. Студиямызға қош келдіңіздер. Добро пожаловать к нам в студию. Доброе утро. Рассказывайте, пожалуйста, как ваши дела? Баршаңызға қайырлы таң. Көңіл күй керемет. Біздер осы өткен аптада жастар отанға, жастар лагері өткен болатын. Біздің облысымызда ол лагер жастар саясаты мәселелер басқармасының қолдауымен жастар қанатының ұйымдастыруымен өтті. Лагерге барлығы 120 қатысушы қатысқан болатын. Оның барлық аудандардан жаңағы әртүрлі салада қызмет етіп жүрген жастар қатысты. Дегенмен де лагердің негізгі тақырыбы кәсіпкерлік бағытында өтті. Лагерінің барысында көптеген жаңа семинар-тренингтар өткізіліп, эстафеталық ойындар, спорттық жарыстар, Батыс Қазақстан облысының жастарының форумы өткізілді. Жалпы лагерінің негізгі мақсаты ол жаңағы жастардың басын біріктіру арқылы олардың жаңа біліктілігін арттыру, тәжірибе алмасу болып табылады. Лагер негізінен жаңа Еуразия демалыс сауықтыру орталығында өтті. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Енді осы жастар отанға деп аталған болатын, иә, өткен лагер. Неше күн болды? Жалпы сіздің күн тәртібіңіз қандай болды? Сол туралы айтып өтсеңіз. Жастар отанға лагері 4 күнге созылды. Күн тәртібінде жаңағыдай әртүрлі салада қызмет етіп жүрген жаңағы ірі тұлғалармен кездесулер өтті. Сосын жаңағы кәсіпкерлік бағытындағы ірі кәсіпкерлердің қатысуымен жаңағы арнайы семинар-тренингтер өткізілді. Жаңағы лагерге қатысушылардың басын біріктіру үшін, олардың жаңағы командалық жұмысын арттыру үшін команда жасақтауға бағытталған тренингтер өткізілді. Одан бөлек жаңағы арнайы концерттік бағдарламалар, қызықты ойындар ұйымдастырылды. Жақсы, сонда демек осы жазғы лагерден, яғни сіз 4 күндік лагерден өзіңізден үлкен аға буынмен әңгімелесіп, сұхбаттасып, мотивация алдыңыз, иә, солай ма? Иә, жаңағы
негізгі мақсаттарының бірі сол жаңағы жастардың жаңағы еркін пікір алаңын қалыптастыру, мотивациялық диалогтық алаңдарды ұйымдастыру, жастардың бойындағы жаңағы жаңа қабілеттерін, олардың жаңағы таланттарын аша білу. Ну, Жандос, расскажите, вот вообще основная цель вот вашего лагеря, вот работа, которую вы проводите, она на что направлена? Жанага жан-жақтан келген жастар, олар деген өздерінің жанага салаларының үздіктері, өз аудандарының жанага сүтпетіндегі қаймақтары деп айтып жатады. Ар жан-жақтан келген мықты жастардың басы біріккенде, ол жерде міндетті түрде жанага жаңа бір тың идеялар, жаңа бір жобалар пайда болатыны анық. Осы жастардың басын біріктіру арқылы жаңа айтып жатырмын, жастар форумы өтті деп, сол жерде Батыс Қазақстан облысының жастар саясатының алдағы уақытта атқаратын жұмыстары бойынша жаңағы бағдарлама қабылданды. Алдағы уақытта сол бағдарлама бойынша біздің облысымызда жаңағы жұмыстар атқарылатын болады. В год молодежи, да, мы знаем то, что вот какая работа проводилась, будет проводиться. Жастар жылында жастарға ерекше көңіл бөлінуде. Оның ішінде жаңа жастар керуені, жас кәсіпкер, жас маман сияқты көптеген ірі жобалар жүзеге асырылуда. Оның барлығы жаңағы дипломмен ауылға сияқты мысалы жобаларға өзгерістер енгізіп, оның мамандықтарының саны ұлғайып, және де бастапқы жәрдемақы көлемі жаңағы 100 айлық есептік көрсеткішке жетіп отыр. Оның барлығы жаңағы ауылдық жерлерде жастарды ұстап қалу. Неге? Себебі ауылдың негізгі қозғаушы күші ол жастар. Жастар бар жерде жаңағы даму өсу болады. Ендеше осы лагерь төңірегінде тағы бір сұрақ туындап тұр. Бұндай лагерь біздің қаламызда нешінші рет ұйымдастырылып отыр? Жалпы Жастар отанға саяси лагері 2009 жылы елбасының қолдауымен жүзеге асқан лагердің бірі болып табылады. Ал біздің өңірімізде бұл лагерь үшінші рет ұйымдастырылды. Мен сол үшінші жылғы, 2019 жылғы қатысушы болып табыламын. А вы откуда узнали вот про работу лагеря? Почему вам захотелось туда попасть? Бұны мен бұл лагерь туралы жалпы бұрыннан естуім бар, бірақ Жас Отан өңіріміздегі әлеметтік, инстаграмындағы әлеметтік парақшасынан көріп, онлайн тіркеуден өттім. Онлайн тіркеуден өту барысында анкеталық сұрақтар болды. Сол жерде анкеталық сұрақтардан жаңағы өз қабілетіме жауап беріп, лагер қатысушысы атандым. Лагер өте керемет деңгейде өтті. Жалпы жаңа қазақстандық патриоттарды қалыптастыру мен достық ортаны жаңарту, аудан мен қала жастары арасындағы тәжірибе алмасу бағытында өткен лагердің біз үшін маңызы өте зор болды. Бұл лагерге кімдер қатысты? Бұл лагерге ауданнан келген жиналған көшбасшылар, яғни жастар ресурстық орталығының қызметкерлері, және де жас журналистер, мәдениет саласының үздіктері сияқты көптеген жас буындар қатысып, бір-бірімен тәжірибе алмасты. Вот лично для себя какие вы выводы сделали, что вы поняли после того, как вот побывали в лагере? Бұл лагерде біздер тек достық қарым-қатынасын нығайтып қана қоймай, кәсіпкерлікті дамыту сияқты көптеген тренингтерден өттік. Осының өзі бізді алдағы уақытта жеке кәсіпті бастауға, мамандық таңдауда қателік жібермеу сияқты көптеген жақсы дағдыларға үйретті. Ал осы лагердің ұйымдастырушылары кім болып табылады? Лагердің ұйымдастырушылары Батыс Қазақстан облысының Жастан жастар қанат филиалының басшылығымен еріктілер, яғни жас волонтерлар осы бізге жақсы қызмет етіп, лагердің жоғары деңгейде өтуіне өз септіктерін тигізді. Вот вы в лагере посмотрели на других молодых людей, да, тоже с которыми там принимали участие. Как вот вы считаете, активны у нас сейчас молодежь вообще? Жастар жылы аясында ұйымдастырылған шараға осы барлық өңірден жастар, өңіріміздің аудандарынан жастар жиналды. Барлығы да өте белсенді, себебі барлығы да ауданның, қаланың бетке ұстарлары, көшбасшылары, сондықтан жастар жылында осы қозғаушы күш жастар болғандықтан алдағы уақытта да осындай шаралар керек деп ойлаймын. Ал осы өткен лагерь сіздің есіңізде несімен сақталып қалды? Менің есімде лагерь
әрбір сәті мен үшін қызықты болды. Себебі бұл жерде біздер топтық шараларда өзіміз бір едің баласындай болып, өнер көрсетіп, бір едің баласындай болып, жаңағы сол жерде төрт күн болып, өзіміздің ортамызды таптық деуге болады. Өте керемет әсер. Жандос, вот до конца года осталось совсем немного времени. Скажите, какие планы у вас? Еще какая-то работа будет проводиться или уже все, сезон закрыли? Не, жастар жылына 2019 жастар жылы деп бұл жылмен шектеліп қалмайды. Алдағы уақытта да жастарға арналған жаңа жобалар, жаңа мүмкіндіктер жасала беретін болады. Елбасымыздың өзі айтты, ол жастар жылы бір ғана жылмен шектелмеу керек. Ол бірнеше жылды қамтитындай үлкен жастарға үлкен мүмкіндік сыйлайтындай жағдайлар туғызу керек біз деп. Келесі жылда жастар саясатында атқарылатын жұмыстар көп болады. Себебі күні кеше ғана президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев 2020 жылды волонтерлар жылы деп атап өткен болатын. Енді кезекте волонтерлардың да басым көпшілігі жастар құрайды. Сондықтан да біз атқаратын жұмыстар әлі де қыруар. Сол бағытта өзіміздің жұмысымызды жалғастыра беретін боламыз. Уважаемые гости, спасибо вам за этот откровенный разговор. И, пожалуйста, вот пару слов пожеланий нашим дорогим телезрителям, молодежи. Баршаңызға күндеріңіз сәтті өтсін деймін. Және де осы жастар жылы аясында жастардың белсенді болуын, еліміздің дамуына өз үлесімізді қосуды тілеймін. Қадірменді жерлестер, замандастар, сіздерге әр атқан таңда жаңағы әр күніңізді тиімді пайдалы етіп өткізулеріңізге тілектеспін. Әр қашан жаңағы өздеріңіздің армандарыңызға адал болыңыздар. Әр мақсаттарыңызға жету үшін еш нәрседен тайынбай жаңағыдай, еш нәрсеге қарамастан еңбектене беріңіздер, жұмыстана беріңіздер. Сол кезде жаңағы қалағандарыңызға қол жеткізетіндеріңіз анық. Поэзия – это живопись, которую надо слушать, так сказал итальянский художник Леонардо да Винчи. Я және де қазақ ақыны ғалым Жайлыбай поэзия рухтың күші бұл ғайып дүние дейін екен. Ақберен елгезек, мен сені тәңірден сұрадым, мама. Мен сені тәңірден сұрадым, мама, осы арудың құрсағына бітемін деп. Мен сен үшін талай жыладым, мама, ақынның анасы боп өтеді деп. Мен сені жұбата алмаймын, мама, арайлы бір таңың атады кеп. Мен өмірді ұната алмаймын, мама, қабырғама бар мұңы батады кеп. Мен өмірді сонда да сүйіппін, мама, сорлайды тек іште жарам ғана. Мен бар мұңнан биікпін, мама, мен үшін алаңдама. Бұл өмірде қаяқын жарыған, мама, жүрген соң тағдырдың өтінде көп. Бар болмысын өзіңнен дарыған, мама, сен ғарышты туғанына өкінбетек. Сен мені қазаққа сыйладың, мама, ғажаптардан қағылсаң да, мен сені азапқа қимадым, мама, қанша жыл сағынсаң да. Айтпелсе білсен ғой жаным, мама, ішім менің шексіз әлем. Бұл менің сорым, әрі бағым, мама, жанарымдағы өксік өлең. Ішім менің гүлдерге толы ғой, мама, нұрға да толы жүрегім ақ. Біздің тағдыр азап жолы ғой, мама, әйтеуір тілегім ақ. Наверное, хотя бы раз в жизни каждый из нас покупал лотерейный билет. Ну, может быть, ради интереса. Но вот, к сожалению, везет далеко не каждому. Я расымен де дәл солай. Және де, құрметті көрермендер, біздің келесі айдарымыз осы ғажайып ұтыс иегерлері жайында болмақ. Финляндияның тұрғындары бір кереметтей ғажайып дүниеге тап болған екен. Ал бұл қандай дүние біздің келесі айдарымыздан тамашалайсыздар. В финском городе Силиньярви теперь живут 50 миллионеров. Главный приз Евроджекпота в 92 миллиона евро достался группе из 50 человек, которые вместе купили счастливый лотерейный билет в местном супермаркете. Они поделят выигрыш поровну. Представитель управления по азартным играм Финляндии говорит, это действительно очень большой приз. Факт выигрыша необычен еще и тем, что он достался сразу многим людям. С групповыми билетами играют часто, но такой большой выигрыш – это редкость. В супермаркете, где был продан
счастливый билет, устроили по этому случаю праздник. Финские СМИ пишут, что выигрыша хватило бы на выплату муниципального долга, который составляет 74,5 миллиона евро. Население Сиелиньярви составляет 20 тысяч человек. Құрметті көрермендер, егер де сіз тумат тұсқандарыңызды, дос жарандарыңызды туылған күнмен, атаулы күнмен құттықтағыңыз келсе, біздің арнамызға хабарлассаңыз болады. Ол үшін 933-433 телефон нөміріне хабарласып, өз құттықтауыңызды қалдырсаңыз болады. Да, уважаемые телезрители, отправляйте свои видеопоздравления, сделайте приятное родным, близким, друзьям и знакомым. Ну а на этом наша утренняя программа подошла к концу. Мы благодарим вас за внимание и желаем удачного дня. Құрметті көрермендер, осымен Арайлы таң бағдарламасына берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Келесі кездескенше күн жақсы ағайын. Время текло как флоу, и мне казалось, что все прошло. Шумел улицами Вавилон, услышал песню про кеды и снова повело. Only you, никакая вторая, все как прежде мало. Так поешь только ты, Мэрайя. Давай забудем, что медийное, просто приходи. Я один, просто посидим, помнишь лебединую? Буду с тобой в радости, и ты меня прости за все те письма к тебе, что я не запостил. Из гордости, пока я с кем-то делил свой стих, пока ты с кем-то делила постель. Я без тебя не крут, I'm a fucking clone. Мой мир без тебя не круглым, полон углов. Я без тебя как недостреленный волк, как непристреленный глоб. Я сам себе не попадаю в лоб. Мне врач сказал, все горе от ума, как грибоедов. Но с тобой или без тебя моя крыша едет. Как ты там дышишь, там где ты, тепло ли тебе? Достойны ли тебя эти глаза напротив? Так же, как и я, ждешь звонка. Так же, как и я, ты без ума. Напиши мне, ну как ты дышишь? За тебя нет, едет крыша. Спроси меня просто, как дела? Я тебе отвечу, твоя. Напиши мне, ну как ты дышишь? Если меня нет, ты без крыши. Так же, как и я, ждешь звонка. Так же, как и я, ты без ума. Напиши мне.